Қайырлы күн, құрметті оқырмандар, құрметті бизнес әріптестер. Бүгінгі 4-ші сабағымыздың екінші бөлігіне қош келдіңіздер. Бүгін біз страницамызға визуал жасайтын боламыз. Визуал жасау үшін әрине цветтерді таңдап алуымыз керек. Ең бірінші идеяларды көретін боламыз. Ол үшін біз Pinterestке кіретін боламыз. Pinterесттен біз жазамыз. Сіздер алдымен анықтап алуларыңыз керек. Қандай мақсатта жүргізесіздер? Личный блог ретінде, яғни команда жинап, өзіңіздің брендіңізді қалыптастырғыңыз келеді ме, әлде только 26 өнімді немесе өздеріңіздің өнімдеріңізді салып қана жүргізулеріңіз келеді ме? Соны не істейтін боламыз. Егер де личный блог ретінде өздеріңізді көрсетіп жүріп жүргізулеріңіз келсе, біз визуал личного блога деп жазамыз. Және де біз дәл осы жердегі шығарып берген визуалдарға қарап идеяларды алатын боламыз. Жұрттар мысалға қалай жүргізіп жатыр, заголовокта қалай қойып жатыр деген сияқты. Барлығы осылай жасалынған, мысалға көріп тұрсыздар, және де мен сіздерге примерно көрсетемін, ал сіздер олардың барлығын өздеріңіздің ойларыңызбен, фотоларыңызбен қойып реттейтін боласыздар. Енді мен қалай істеймін оны? Барлығынан шығып кетеміз. Идея примерно таптық. Ең бірінші визуал бізде 12 пост, 6 пост деген сияқты бөлінеді. Ең кемі бізде 12 пост болу керек. Одан кейін 24, 36, 48 деген сияқты бөлініп кете береді. Және де біз фон аламыз, иә? Фон для надпись деп жазамыз. Пост деп жазамын. Өйткені бізге сыймай қалмауы керек постымызға, иә? Маған керекті фондарды өткізіп алатын боламын. Мысалға, мен ақшыл, қара және де қоңыр цветті таңдап отырмын. Үшеуін араластырып салатын боламын. Бірінші қолды өткізіп алдым. Изображение өткізіп алу үшін, құрметті серіктестер, құрметті оқырмандар, бірінші таңдаған фотоңыздың астында 3 точка тұрады. Соны басасыздар, және де үшінші тұрған скачать изображение деген тұрады. Соны басасыздар. Сол кезде галереяңызға түскетін болады. Және де міне, мына қара түсті мысалға стрелка ойнап тұр. Егер де ішіне кіріп өткізетін болсаңыздар, міне тағы да 3 точка тұр. Соны басамыз, және де скачать изображение деген тұрады. Енді мен фон жазуым керек, иә? Өзімнің суретімді қойып фон жазуым келеді. Оны бірінші мен сіздерге жолдарын көрсетейін. Сіздер өздеріңіздің суреттеріңізді фонды кесіп алып жеке қоям десеңіздер, магический лайфстик деген тұрады, дәл осы программа. Егер де жоқ болатын болса, өткізіп алыңыздар, және де регистрация жасау арқылы сіздер кесе аласыздар. Ішіне кіреміз. Одан кейін удалить фон деген тұрады, екінші тұрған, соны басатын боламыз. Және де өзіміздің фотомызды таңдайтын боламыз. Кез келген өздеріңіздің жеке түскен әдемі фотоларыңызды таңдаңыздар, жарай ма? Мен мына фотоны таңдадым, мысалға автоматически дәл осылай шығатын болады. Және де астың жағында eBay, Poshmark, Etsy деген тұрады. Сізге қандай үлгіде керек мысалға, соны жаңағыдай жазып беретін болады. Біз кез келген размер, изменить размер арқылы біз постқа арналған тағы да басқа деген сияқты таңдап аламыз да сохранить етеміз. Мінекей біздің фотомыз дайын. CapCut'қа кіргеннен кейін қараңыздар, сіздерде астында ештеңе болмауы мүмкін. Сондықтан да пустой болып тұрады. Және де біз үстіңгі жағынан фоторедактор дегенді басамыз. Және де өзімізге қажетті бір фотоны таңдап аламыз. Фотоны таңдадым, изменить дегенді басамыз. Және де астыңғы жағында солға қарай бұрсаңыздар добавить фото деген тұрады. Соны басатын боламыз. Және де өткізіп алған өзіміздің фотомызды таңдап алатын боламыз. Және де мен телефонға арнайы дәл осылай қойып, және де идеально қылып, четкий контурмен бірге дәл осылай кәдімгі телефоннан шығып тұрған сияқты қылып қоятын боламыз. Мен өзімнің ойыммен қойып жатырмын, сондықтан да сіздер басқаша бір фото таңдап қойсаңыздар болады. Мен сіздерге әрі монтаждауды үйретіп жатырмын, әрі визуалдауды үйретіп жатырмын өз фотоларыңызбен бірге. Және де міне шықты. Біз енді төбесіне фото жазатын боламыз. Бұл как 3D сияқты көрінеді, иә? Енді текст жазатын боламыз. Астында текст деген тұрады, соны басатын боламыз. Біз өзіміздің текстімізді жазып алатын боламыз. Мысалға, мен кіммін? Мен өзімді таныстырып, ең бірінші сіздер контент план жасамас бұрын өздеріңізді таныстырып өтесіздер. Өз блогтарыңызды таныстырып өтесіздер. Және де төбесіне мен кто я деп жаздым. Және де енді стиль мен шрифтін өзгертеміз. Стильге біз обводканы басамыз. Және де обводка бізге қара түсінде болады. Өздеріңіздің қалағанша қалыпта қоясыздар. Және де фон деген болады. Тен деген болады, яғни тенге біз сұр цветті таңдайтын боламыз, және де сәл қанықтығын өшіретін боламыз. Енді шрифтті басамыз. Шрифттің ішінде өздеріңізге ұнаған шрифтті таңдап аласыздар, бірақ бриллиант тұрғандарын таңдамаңыздар, себебі олар платный деген сөз. Мысалға, дәл осы шрифтті мен қойғым келіп тұр, және де қоямын. Реттеп, үлкендігін жазып, адамдар көре алатындай, бірден көзге түсетіндей болуы керек, және де птичканы ұратын боламыз. Енді біздің фото почти дайын деп айта алсам болады. Енді қараңыздар, құрметті оқырмандар, мен дәл осы фотоны өткізіп алатын боламын. Өткізіп алғаннан бұрын мен өзімнің фотомды соңғы рет жаңағыдай ретке келтіріп қоятын боламын. 3D сияқты көрінеді өйткені. Енді қараңыздар, біз фотоны қойдық, енді өткізіп алатын боламыз. Ол үшін жоғары жақта экспортировать деген тұрады. Соны басатын боламыз. Және де бұл фотоңыз дайын. Ең бірінші болып мен дәл осы жаққа кіретін боламын. Instagram парақшама кіргеннен кейін үстіңгі жағында плюс тұрады. Публикация дегенді басамыз, өйткені бұл сурет ретінде кетеді. Енді қараңыздар, фотоны ретке келтіріп алғаннан кейін біз аудио қоямыз. Аудио қою арқылы да сіздер клиентті, яғни подписчиктің назарын аударта аласыздар. Просмотрда көбейетін болады. Енді біз бұған жай өлең қоятын боламыз. Өздеріңізге ұнаған жай өлеңді таңдап аласыздар. Және де ары қарай стрелканы басып, дәлені басатын боламыз.
және де өзімізді қысқаша түрде таныстырып жазатын боламыз. Келесі сабақтарда мен сіздерге контенттің жазу техникасын, пост жазу техникасымен бөлісетін боламын. Ал қазір мен егер де танымасаң деп жазам, себебі назар аударту үшін бізге осындай зацикливающий тақырыптар керек. Танымасаң онда деп жазамын да қос нүкте қоямын. Сосын барып мен өзімді таныстырып өтетін боламын. Бірінші фотомызды поделиться етіп басатын боламыз. Және де Фейсбукқа мен жаңағыдай жібермеймін, потому что менің Фейсбугым басқа жерде байланып тұр. Енді біз бірінші фотомызды салдық, қалай көрінетінін көрейік. Дәл осылай бірінші фотомызды салдық. Енді дәл осылай мен келесі фотомды жай ғана жазумен қоямын, барлығын араластырып қоямын. Бірінші бізде қара түсті кетті ма, енді ақшыл түсті кететін болады. Ол үшін мен ақшыл түске жаңағыдай тағы да бір тақырыппен шығатын боламын. Ол үшін капкатқа кіреміз, фоторедактор басамыз, және де дәл осылай барлығын реттеп салатын боламын. Құрметті оқырмандар, қараңыздар, енді мен екінші посттың текстін жаздым, және де мен астына таңғалып тұрған смайликті қойғым келеді. Ол үшін мен не істеймін? WhatsAppқа кіреміз, WhatsApp болсын, Instagram болсын, және де любой бір чатқа кіресіздер де ғана смайликті басасыздар. Сол кезде өздеріңізге қажетті таңғалып тұрған смайликті басып аласыздар. Және де басқаннан кейін сол смайликтің үстін басып тұрып, вырезать, копировать дегенді басамыз. Және де капкатқа қайтадан кіріп, дәл сол жерге текстті қайтадан басатын боламыз, және де дәл осы копировать еткен смайлигімізді қоятын боламыз. Оны сәл бұрасыздар, және де экспортировать етеміз. Бірінші мен фотолардың барлығын салып аламын, одан кейін барып текст жазам, потому что мінекей, қараңыздар, өте әдемі жазу шықты, астында фонымен бірге және де музыкасымен бірге таңдайтын боламыз. Мен тексті кейінірек жазам, потому что сіздер негізінде өздеріңізді подписчиктеріңіз болатын болса, сразу текстін бірге жазып шыққандарыңыз дұрыс, ойланып деген сияқты. Мінекей, біздің визуалымыз дайын болып жатыр, және де дәл осылай сыймай қалуы мүмкін. Егер де сыймай қалып жатса, сіздер кішкене кішірейтесіздер. Ол үшін үнемі тексерісте отырыңыздар, құрметті оқырмандар. Сыймай қалатын болса, әдемі көрінбей қалуы мүмкін. Тағы да плюсті басып публикацияны басамыз, және де дәл осылай далее-далемен жіберетін боламыз. Посты кейінірек салсаңыздар да болады, бірақ сіздерде уже подписчик болатын болса, немесе болмайтын болса, тексtsiz түсінбей қалуы мүмкін. Поэтому алдыңғы, егер де ол жарамайтын пост болатын болса, удалить етіп тастаймыз. Удалить етуді барлығы білетін сияқты, Енді қараңыздар, мінекей сыйды. Үшінші постқа кетеміз. Және де арасына өнім саламыз. Өнім салу үшін сіздер өнімді рельс ретінде салғандарыңыз дұрыс, себебі рельстен просмотр көп болады. Мысалға мен кез келген видеоны мен рельс ретінде саламын. Сіздер өздеріңіз өнімдеріңізді дайын контенттеріңізді салсаңыздар болады. Оның бетіне де визуалда қалай жасаймыз? Плюсті басамыз, рельсті басамыз, үстіңгі жағында тұрған. Және де мен кез келген видео ретінде бір дайын эффектті салам, Қараңыздар, енді салғаннан кейін музыкаға кіреміз, ішінде қараңыздар, астындағы просмотрлары өте көп, сондай көп просмотр жинаған музыкаларды қоясыздар. Мысалға, Монако әні 4,9 миллион жинаған екен, 4,19, және де соны басатын боламыз. Енді далее басамыз, птичканы ұрамыз, және де біз редактировать етеміз. Өйткені астындағы дауыс, егер де музыка қойып істейтін болсаңыздар, үстіндегі дауыспен бірге өшіп қалуы мүмкін. Сондықтан да біз дәл осылай тұрған кезде жанына қарай өтеміз, настройкаға кіреміз. Және де готовыны басу арқылы сіздер дәл осы видеоның алдында громкость тұрады. Біреуінде сызылып тұр, біреуінде сызылмай тұр, Яғни біздің видеомыздың дауысын өшіріп тастаған, біз оны қосатын боламыз, және де под видео қойған музыканың дауысын өшіріп тастайтын боламыз. Және де көк стрелканы басамыз, текстімізді жазамыз, және де дальше жіберетін боламыз. Изменить обложку дегенді басамыз, және де өзіміздің дайындап қойған текстмен болсын фонымызды дайындап қоятын боламыз. Міне біз өзіміздің визуалымызды жасадық. Сіздер өз ойларыңызбен, өз фантазияларыңызбен жазсаңыздар болады. Құрметті оқырмандар, қараңыздар, өте әдемі шықты, Енді практика жүзінде қайталап көріңіздер. Мына фонның барлығының бетіне жазуларыңызды жазсаңыздар болады. Рельс ретінде де салсаңыздар, бетіне обложка ретінде қоюға болады. Егер де видеоны аса лайк баса кетіңіздер, және де каналға жазылуды ұмытпаңыздар, құрметті оқырмандар.